Бүгін таңғы 6-дан 52 минут кеткенде Алматыдағы Айнабұлақ шағын ауданда 3 бірдей көліктің соқтығысуынан 15 адам зардап шегіп, бір адам қаза тапты. Қалалық ішкі істер департаментінің анықтау басқармасы кісі өліміне әкеп соққан жол көлік оқиғасы бойынша жол қозғалысы ережесін бұзу бабымен қылмыстық іс қозғап, апаттың себеп салдарын анықтауда. Толығырақ Дана Бақтығали әңгімелейді. Таңғы 6-да жұмысына жету үшін Наталья Номаконова әдеттегіде 56-шы автобусқа отырады. 60-тың асуына шыққан ана орындарға жайғасқан жастардың алдында кішірейгісі келмей тұтқадан ұстап тұра берген. Қайта тұрғаным жақсы болған екен, аса көп жарақаттанбадым, дейді бел омыртқасы зақымданған науқас. Біз әдеттегідей Жұмабаев көшесімен жүріп келе жатыр едік, жанармай бекетінен КамАЗ шығып, автобустың бір жақ бүйірінен соқты. Біз екі рет аударылып барып, Мерседестің үстіне түстік. Мен тұрған қалпымда шалқамнан түстім. Отырғандардың барлығы сынған шынының астында, автобустың мыжылған жағында қалды. Қаланың денсаулық сақтау басқармасының мәліметіне сәйкес жол көлігі апатынан 15 адам зардап шеккен. Олардың 5-еуі облыстық ауруханаға, 3-еуі 4-ші қалалық ауруханаға, қалғаны 7-ші ауруханаға жеткізілген. Қазіргі кезде науқастардың жағдайы орташа. 7-ші қалалық ауруханада қалған 2 науқас диагностикалық тексеруден өткізіліп, тиісті ем алған, ал 1-еуіне ота жасалған. 7 науқас жедел түрде бізге алып келген. Екі науқас жатты, диагноз жабық бас ми жарақаты, ми шайқалу, сол бойынша жатқызылған нейрохирургическое отделение бөлімге. 5 науқас қабылдау бөлімде тексерілген, 3 науқас емханаға жіберген емделуге, 2 науқас жатудан бас тартты. Дәрігерлердің айтуынша, жарақаттанғандардың арасында жүргізушінің жары да болған. Автобуста тексеруші қызметін атқарған ол, басының жарақаттанғанына қарамастан өз еркімен емделуден бас тартқан. Қазіргі таңда Алматы қалалық ішкі істер департаментінің анықтау басқармасында қылмыстық іс қозғалды, яғни 296 бабының 2-ші тармағы бойынша қылмыстық кодекстің осы қылмыстық іс аясында анықтаушылар міндетті түрде тиісті сараптамаларды тағайындайды. Соның ішінде автотехникалық осы сараптамалардың нәтижесі бойынша болған жол апатының себеп салдары мен қандай да бір толық мән-жайлары анықталатын болады. Жол апаты салдарынан қайтыс болған автобус жүргізушісі 49 жастағы азамат. Қалған 2 көліктің жүргізушілері дінаман. Абырой болғанда жанармай төгіліп немесе өрт тұтанған жоқ. Дана Бақтығали, Ерлан Абжанов, Серік Бақпаев, Алматыдан.